түркістан облысы әкімінің бұйрығымен әзімбек пазылбек ұлы түркістан қаласы әкімі болып тағайындалды дархан амангелдіұлы шақардың жаңа башысына түркістан қаласын дамытып түркі әлемінің орталығына айналдыру туристік және экономикалық әлеуетін көтеру бағытында маңызды міндеттер жүктеп алдағы жұмысына сәттілік тіледі әзімбек пазылбекұлы ұлы 1991 қызлорда жылы қызылорда облысы жаңа қорған ауданында дүниеге келген білімі жоғары әл фараби атындағы қазақ ұлттық университеті қорқыт атындағы қызылорда мемлекеттік университетін қазақ мемлекеттік заң университетін және болашақ университетін бітірген мамандықтары мемлекеттік және жергілікті басқару экономика қорлыс құқықтану қазақстан республикасы инвестициялар және даму министрлігі мен қазақстан республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің басқармаларын басқарған